Адамдардың көптігіне алданба. Сен жалғыз өлесің, қабірге жалғыз кіресің. Қабірден жалғыз тұрасың және есебіңді жалғыз бересің. Білесің бе, дүниеде бедел иесі болатын кім екенін? Көре алмаушылықпен қарамайтын адам. Дүйсенбі қиын күн деген синдром, қиындық көрмеген адамдардың шолжаңдығы. Нан табудың жолында жүргендер үшін дүйсенбі деген бисмилля дегені. Егер жүгің адал болса, қуатың түсуі мүмкін, бірақ басың ешқашан түспейді. Нәпсі деген үш бұрышты тікен, қалай қойсаң да батады. Әдептілік ақылдың көрсеткіші. Адам әдептілігінің деңгейінде ақылды, ақылының деңгейінде құрметті, құрметі деңгейінде абыройлы. Аллах тағала сізге жол ашса, оны басқа ешкім жаба алмайды. Үш түрлі адамның дұғасы қабыл болмайды: харам жеушінің, ғайбат айтушының және мұсылмандарға қарсы жүрегінде көре алмаушылық пен өшпенділігі болғанның. Иманды адам аз сөйлеп, көп іс тындырушы, ал мұнафық болса, көп сөйлеп, аз іс тындырушы. Дүние жағынан сенен төмендегіге, рухани жағынан сенен ілгеріде болғанға қара. Амалдардың ең жақсысы осы үшеуі: мүмкіндігі аз болса да бере алу, жалғыз қалғанда да күнәдан алыс болу, әрдайым тура сөйлеу. Әрқайсыңда өз кінә айыптарыңды арқалап жүрсіңдер. Басқалардың кінәсін айтып айыптамаңыз. Жүрегіңізді жуып тазартпаған болсаңыз, үнемі дәрет алудан ешқандай пайда күтпеңіз. Алтын күміске құл болсаң, сынамаң мыстан да төмен болады. Адамның құндылығы мінезінің көркемдігінің деңгейінде. Білімді амал жасау үшін үйреніңіз. Көпшілік бұдан жаңылды. Білімдері таулардай үлкейді, амалдары түйір сияқты кішірейіп кетті. Халал деген нұрдың үстіне нұр, харам болса түнек үстіне түнек. Егер жолдас болсаңыз, сондай бір адаммен жолдас болыңыз, онда дүниеге деген тойымсыздық қасиеті болмасын. Құран оны оқитындардың жүрегіне әрдайым жол тартуда.